Өт қабы туралы түсінік. Сіздің өт қабыңыз 4 дюймдік алмұрт тәрізді орган. Ол іштің жоғары оң жақ бөлігінде бауырыңыздың астында орналасқан. Өт қабында сұйықтық, май және холестерин қосындысы бар өт сақталады. Өт ішектегі тағамнан алынған майды ыдыратуға көмектеседі. Өт қабы өтті аш ішекке жеткізеді. Бұл майда ерейтін витаминдер мен қоректік заттарды ғана оңай сіңуіне мүмкіндік береді. Өт қабы проблемасының белгілері. Өт қабының аурулары ұқсас белгілерге ие. Оларға мыналар жатады. Ауырсыну. Өт қабы мәселесінің ең жиі кездесетін симптомы ауырсыну. Бұл ауырсыну әдетте іштің ортасынан жоғары оң жақ бөлігінде пайда болады. Ол жеңіл және мезгіл болуы мүмкін, немесе өте ауыр және жиі болуы мүмкін. Кейбір жағдайларда ауырсыну дененің басқа аймақтарына, соның ішінде арқа мен кеудеге тара бастайды. Жүрек айну немесе құсу. Жүрек айну мен құсу өт қабындағы проблемалардың барлық түрлерінің жалпы белгілері. Қызба немесе қалтырау. Қалтырау немесе түсініксіз қызба сізде инфекция бар екенін көрсетуі мүмкін. Егер сізде инфекция болса, ол нашарлап қауіпті болмай тұрып емдеу керек. Инфекция дененің басқа бөліктеріне таралса, өмірге қауіп төндіруі мүмкін. Созылмалы диарея. Кем дегенде 3 ай бойы күніне 4-тен көп дәрет шығару өт қабының созылмалы ауруының белгісі болуы мүмкін. Сарғаю. Сары түске боялған тері немесе сарғаю жалпы өт жолында блоктың немесе тастың белгісі болуы мүмкін. Жалпы өт өзегі өт қабынан аш ішекке апаратын арна. Ерекше нәжіс немесе зәр. Ашық түсті нәжіс және қара зәр жалпы өт жолдарының бітелуінің ықтимал белгілері болып табылады. Өт қабының ықтимал проблемалары. Өт қабына әсер ететін кез келген ауру өт қабының ауруы болып саналады. Төмендегі жағдайлар өт қабының барлық аурулары болып табылады. Өт қабының қабынуы. Өт қабының қабынуы холецистит деп аталады. Ол жедел қысқа мерзімді немесе созылмалы ұзақ мерзімді болуы мүмкін. Созылмалы қабыну бірнеше жедел холецистит шабуылдарының нәтижесі болып табылады. Қабыну ақырында өт қабын зақымдауы мүмкін. Бұл оның дұрыс жұмыс істеу қабілетін жоғалтады. Өт тастары. Өт тастары өт қабында түзілетін қатайған ұсақ шөгінділер. Бұл кен орындары дамиды және жылдар бойы анықталмай қалуы мүмкін. Шындығында көптеген адамдар өт қабында тастары бар және олар ол туралы білмейді. Олар ақырында қабынуды, инфекцияны және ауырсынуды қоса алғанда проблемаларды тудырады. Өт тастары әдетте жедел холециститті тудырады. Өт тастары әдетте өте кішкентай, ені бірнеше миллиметрден аспайды, дегенмен олар бірнеше сантиметрге дейін өседі. Кейбір адамдар бір ғана өт тасты пайда болады, ал басқаларында бірнеше. Өт тастары үлкейген сайын өт қабынан шығатын арналарды жауып тастай бастайды. Өт тастарының көпшілігі өт қабының өтінде кездесетін холестериннен түзіледі. Өт тастарында тағы бір түр пигментті тас. Кальций билирубинаттың түзіледі. Кальций билирубинаты дене эритроциттерді ыдырату кезінде пайда болатын химиялық зат. Тастың бұл түрі сирек кездеседі. Өт қабы мен өт тастар туралы көбірек білу үшін осы интерактивті 3D диаграммасын зерттеңіз. Жалпы өт жолдарының тастары. Холедохолититас. Жалпы өт жолдарында өт тастар пайда болған кезде ол холедохолититас деп аталады. Өт қабынан шығарылады, ұсақ түтіктер арқылы өтеді және жалпы өт өзегіне түседі. Содан кейін ол аш ішекке енеді. Көп жағдайда жалпы өт жолында тастар өт қабында дамып, содан кейін өт жолына өтетін өт тастары болып табылады. Тастың бұл түрін екіншілік жалпы өт өзегі тасы немесе екіншілік тас деп атайды. Кейде тастар жалпы өт жолының өзінде пайда болады. Бұл тастар біріншілік жалпы өт жолдарының тастары немесе бастапқы тастар деп аталады. Тастың бұл сирек түрі қайталама тасқа қарағанда инфекцияны тудыруы мүмкін. Тассыз өт қабының ауруы. Өт тастары өт қабының кез келген түрін тудырмайды. Тассыз өт қабының ауруы сондай-ақ өт қабының тас ауруы деп аталады. Бұл жағдайда сіздер тастар жоқ, әдетте өз тастарымен байланысты белгілер пайда болуы мүмкін. Жалпы өт жолдарының инфекциясы. Жалпы өт жолдары бітеліп қалса, инфекция дамуы мүмкін. Инфекция ерте кезде анықталса, бұл жағдайда емдеу сәтті болады. Олай болмаса, инфекция таралып, өлімге әкелуі мүмкін.
өт қабының абсцессі. Өт тастары бар адамдардың аз ғана пайызында өт қабында ірің болуы мүмкін. Бұл жағдайда эмпиема деп аталады. Іріңді лейкоциттердің, бактериялардың және өлі тіндердің қосындысы. Іріңнің дамуы абсцесс деп те аталады. Іштің қатты ауырсуына әкеледі. Егер эмпиема диагноз қойылмаса және емделмесе, инфекция дененің басқа бөліктеріне таралғандықтан ол өмірге қауіп төндіруі мүмкін. Өт жолдарын емдеу. Бізге өттің толуы, өт жолдарының қисаюы, жалпы өт жолдары туралы сауалдар көп түседі. Көпшілік өт жолдарын үй жағдайында қауіпсіз әрі зиянсыз емдеу тәсілдерін білгісі келеді. Біз сауал иелеріне тиімді рецепттер жинақтауға уәде еткен болатынбыз. Балды емдеуге қолдану. Балды әсіресе бауыры және өт жолы ауыратын адамдар көбірек пайдаланады. Оны белгілі бір мөлшерде-ақ ірімшікке, творог, сәбізге, лимон шырынына қосып жеген дұрыс. Кейде тұрыптың редко ішін үңгіп, оған балды толтырып қойып, 3-4 сағаттан соң дайын болған шырынды өт жалы ауыратын ересек адамға ас қасықпен, ал балаға шай ас қасықпен күніне 2-3 рет беру керек. Мұндай әдіс өт жолы мен бүйректе құм, тас жиналудан сақтайды. Сондай-ақ 1 стакан сәл жылытылған минерал суына 1 ас қасық бал қосып, оны аш қарынға ішіп, 1,5 не 2 сағаттай қырынан жатып, бауырға аса ыстық емес грелка басқан жөн. Сонда бауырда жиналып қалған өттің асқазанға қарай ағып өтіп, бауырдың жеңілденуіне әсер етеді. Балды үккіштен өткізілген сәбізден қосып, банкіге салып біраз уақыт қойса, әбден еріп, сәбіздің шырынына қосылып, тосап сияқты өте тәтті тағам болады. Оны әсіресе бауыры, өт жолы ауыратындар ем ретінде пайдаланса, шипалық қасиеті мол. Бал қосылған сәбіздің құрамында каротин деп аталатын дәруменді зат жақсы сақталады. Балды лимонға қосып сақтаса, бүйрегі, бауыры, өт жолында ауыратындарға өте пайдалы. Үстіне шекер сеуіп буға пісірілген пияз, бауыр мен өт жолдары ауруларына ем болады. Пияздың тұқымынан суға қайнатып ішсеңіз, бүйрек ауруларына дауа. Осы қайнатпаны 1/1 мөлшерінде піскен сүтке араластырып ішсеңіз, көзіңіздің көру қуаты артады. Жалбыз. Жалбызды өт бөлінуінің бұзылыстарында, өттің және өт жолының қабынуында, сонымен қатар өттегі тас аурулары мен сары ауруда, ісінулерде, асқазан шаншуларында, ас қорты және жүйке жүйесінің жұмысындағы бұзылыстарында, ұйқысыздықта, бас сақинасында, невралгияда, жүйке тырысуының және етеккір кезеңінің бұзылыстарында қолданылады. Оны қосымша ретінде салатта, кондитер өндірісінде, сусындар, арақтар мен ликерлер өндірісінде, сонымен қатар хош иістендірілген сірке суын, қуырылған етті және зельц дайындауында қолданады.